Assalamualaikum деп қоям бірінші. Армысыз деп жөн болар амандықты сұрағаным. Мына асаба боп ақтілекті құрағаным. Бүгін мына басымыз қосылды ғой, қуанышы нәсіп қой бұраларының. Олай болса қош көрдік, қош көрдіңіздер төр деп отқан төрідей құдаларым. Мына орындарыңыз құтты болсын. Жеті рақ бастайық деп жатқан себебіміз мына 40-тың бірі қыдыр дейді. Төрімізге осында құда, құдай болсын, құда құдағайларымыз келіп жатыр. Бұрауыз ақ тілек жүріп, лебізін естейік деп өте қаса тілектен бастайық деп отырмыз. Біршіна тілектен бастамастан бұрына таңсықтан бастайық. Мұна сіздер мұна кімсің Мұқағали Мақатаев атамыз айтқан екен. Үйі бөтен демеймін күйі бөтен. Жақсы адамдар бар екен сүйі бөтен. Жамандарды іздемен өз ақталар жақсыларды табуын қиын екен. Мұна сіздерді біздер менен құда қылған бұлдағы құдайымның сыйын екен. Құдалықтарыңыз мың жылдық болсын, орындарыңыз құтты болсын дейміз. Ал енді құдалар жақтан бір кісі бір таныстырып кетсе. Сайрам. Сайрам. Мынау жорасы. Мынау қайнатасы аты. Ана айтып кете беріңіз сайрам ағамыз. Сапар ағамыз. Мынау Тойлыбай деген қайнағасы. Мен тайшасыдар мен немере ағасымын атым мешіт мынау құдасы шәкір деген мынау одан үлкен ағамыз қасырбай деген кісі мына екі туған немере әлібай деген ағамыз одан ары қарай білсеңіз анау зылиха деген мына кісінің кемпір жеңгеміз оның ар жағында ауыл аяқта шәріп деген ағамыз бар соның кемпірі айша бибі деген баяғы неге соның аты айша бибі ар жағындағы апасы алтын сайлау оның ар жағындағы әлекең кемпірі әлида деген қыз отқаны бар бізге асыл ар жағында отқан мына кісінің үйде құдағай тұмар құдағай оның ар жағында аймамбет деген біздің бауырымыз бар бәріміздің бауырымыз аймамбеттің келіні
Onun ajanda. Bugün bizden Kuda boğup bastarın tabıstırdı. Jana gördünüzdür mü? Oo, ana bizden üyde Kuda aydı Gülnara bandı. Ayrıca tanısın. Ne azabım oldu. Meşit Bey'e özü bir adam işte kalıptı her türlü. Meşit Bey'e ben unutmayın adam ekin. Ötken Meşit Bey'e sizden de buna yangı Zarafşan'da hürmetliydiğiniz jurtunuz var. Öyle siz əp ademe müniz kılığınız var. Siz de bir görgünün unutmayın. Jana ekin siz ötken Şamşı Kadiyak tümdeyi murtunuz var. Одан кейін де, я, нағашыңыз бұл атымен адам. Қалбек. Я, Қалбек адамыз. Әбен ағамның нағашысы, біздің де нағашы бұл жақ. Одан кейін Балғабай адамыз. Балғабай адамыз. Мына, Құдағайларымыздың нағашы. Құжапшеміздің нағашысы. Одан кейін жас сіздерге жол көрсетіп алып келген бұл да тағасы. Нағашбай деген ағамыз. Біздің де таға. О, біз жүрмеген ғой. Әдейі, сол қосты ғой. Ой, ана Құдағайға. Бұл кісі бар ғой, бұл құдалардың құрметін біледі, құдағай байқатыңыз ба? Сіздердің құрметтеріңізді біліп адыр. Сіздерге қосылып, қуаныштарыңызға қосылып, серік болып, күліп адыр. О, не көрсем де құдалармен көрем деп, сіздермен бірге жүріп адыр. Жақсы жердіңіздер ме, автобустан түсесі қызметті қылып. Әжеміз, міне, құдағайларымыз, мына әбен ағамыздың анашы, анасы дейміз. Әжем бар. Айым күл әжем. Ағайын көп тойда әжем, осы күнде осы үйде жүрем ғой. Одан кейін мына жақ біздің әлен ағамыздың енесі, бұл жақ құдағайларыңыздың анасы бұл жақ. Анагүл ата, анагүл ата. Одан кейін бұл жақ жаңағы Серікбай атамыздың құданың кемірі, құдағайы, Шәрипа әжеміз аты. Одан кейін де бұл жақ біздің әжеміз. Бұл Гүжәсіңнің мына кісінің құдағайы, бұл кісінің баласы, бұл кісінің Асанның енесі. Асанның енесі. Асан мен құдағайы. Асанда мәз бе бар. Одан кейін мына жарқына әжеміз түрде отқан мына жарқына әжеміз. Бұл кісі Ақпаризаның енесі. Бұл кісінің менің құдағайым. Кішкентай қызым. Жарқына әжеміз түрде. Қазақстан. Әлен ағамыздың нағашысы. Енді мына Асан Үсен Бұжақ Гүжә әпшеміздің інілері. Егізе Асан Үсен. Асан Үсен де. Мен қайсы Асан, қайсы Үсен сауатын мен де айтамын. Асан Үсен деп өте сауаттасын. Айырып жүрмеңіздер, Қасап Үсен исамдар болды. Қасап Үсен нағашы баласы. Ақ жігіт. Одан кейін міне Нұркәрім Асан Үсен. Міне содан кейін де Бұл әмен ағамыздың класстас досы. Бұл жерде бөте адам жоқ. Класстас досы аты Майрамбай. Бұл жерде қызмет атады. Бұдан айттым Асан Үшеннен кейін келгенсің Гүжәпшем. Одан кейін Түрк ағамыз? Үштөбеден келген. Гүжәпшеміздің інісі, құдағайларымыздың інісі. Асан Үшеннен үлкен. Тұрсын ағамыздың жұбайы. Кішкентай Асан. Одан кейін мына келсек, Тұрдыбек ағамыздың жұбайы ма?
Тамак дедик, тамак тартып алып кеттик. Кенде турабырым, кенде турабырым. Мен калай чыктым бу дештин үстүндө. Я хам жүрүп калган. Кигеге барып. Вот. Мындай деген. Так, Алымжандын агачлары, жүрүлгөн агач. Сүйүнө. Şana, arkadaşlar aksın da şana. Мына осы бу екісі ойындарды осы күн белгіленгенден ойындар жоқ, ойындар мен айтамын, Әбинаға бұжапше, мына сіздерге ақ тілекті жеткіреміз, үйлеріңізге той думан деп келеміз. Алла қалап нәсіп қылса, мына Құда сыйыңызда бір тамаша той қылып өткеріміз. Бұжап қайлауын өтіп, өзің табы айтып кеттір, мен Әбинаға өзі қажап бөлесі боламын. Бір жағы қынысы боламын. Және мына алыстағы ағайыннан жанында көрші арты бір жағы көрші боламыз. Мына ағайынын арты озбанса көршінің тайы өссін деп шауып жүрген жағдайымыз бар. Мен жаңа өзім таныстырып кетем, мен Тынышбек деген өз асабамын. Осындай ақ тілекті тыңдарманға айта алатын, жандарынан тамада болып жай табатын, осындай Алла берген өнерімен қайда жүрсе де байқалатын, мен осы жырықтың тумасымын, келген қонақтарды өлең сізге той деп ырзалап қайтарамын. Әлінде құрметті құдалар, бірінші тілекті бастайық. Өз үлкеніміз төрден бастап отырамыз ғой. Kendi ülkemiz olsa, na atalarımızdan bahsedeyiz ben. Мына құрметті мына құдалар, мына көрдіңіздер ме, біздің аталарымыз осындай мәртебесімен биік келген, айтар сөзін көкіректеріне түйіп келген, о құдалармен танысып қайтамын деп осы мерекені шын көңілмен сүйіп келген ақсақал екендерін елестетіп, көрдіңіздер ме, бастарына тақияларын киіп келген. Осы қариялардың сөзін алыңыз.
Kana bizde jatan soğus toladı. Kana Kasturbayta. Kasturbayta bayağında. Lağala biz sizge bir ayım ayıp bireyim. Kana Kasturbayta mı sizlere ayıp jatır. Bayağında bir muğalim deyip kimya fanının muğalimi 3 stakan koyduk da birevine vino, birevine pivo, birevine arak koyduk deyip. Söyledip işevine 3 kurt sattı deyip. Söyledip de bir saatten bir karasa ya vino da kurt tırıcır deyip. Ya pivo da kurt da tırıcır deyip. Al arakın içinde kurt öyle bazı deyip. Sonra okuşlar ne sorarsın? Al okuşlar niye tüsündün deyip. Söyledip ben kısağın bir okuşa kolum götürüp abay abay ben ya tüsündün deyip. Al niye tüsündün ise. Мен түсінгенім, мына арақ ішкен адамның ішінде құрт болмайды деген. Арақтың да зияны жоқ екен адамда. Бастан да бос тұр екен. Сақ. Құдай қаласа, мың жыл болсын. Әлі қызыл мен танысып алдыңдар ма? Ана, мына. Болды бұл. Мына, мына қасты адамдар, құдаларыңыз. Ішет бүгін. Осы Ата шын ата әдібет құдаларыңыз. Жақ, құда қайдаңыз алып, бір жазира. Құда қайдаңыз алып, бір жазира. Менің атым Тынышбек, осы кісінің көршісімін, әрі бөлесімін, інісімін осы үйіміздің арасында бір мәселер құды. Үш жерде бүгін сіздерге қызмет қыламыз деп келіп тұрған жайымыз бар. Шотбай, Шотбай, сіз несі боласыз? Ағасы боласыз, Шотбай ағасы бар. Балқашбай дейді. Ағашты ағасы? Тағасы. Тағасы болсын, Балқашбай ағасы. Одан дейін жеңгесі? Нағашы. Нағашы апасы ма? Мен Асылжанның апасымын. Апасы. Мәдентектің аты Нұрбибі. Нұрбибі. Мынау апасының қызы, құдаларымыздың апасының қызы. Келіні осы келешектің жеңгесі шыққан. Жеңгесінің жеңгесі бар еді ма ішінде? Осы мына ағарып атқан саңдарда қолды созып арманға мына бикеші үшін өмірде жеңгесінен жақын жан бар ма? Осы жеңгесі қашып кететін күні сағатына дейін білген осы кісі не? Ал енді жаңа құдағайларыңызға Гүлжазира деген құдағайлар міне Жолмұрат ағамыз танимын дейміз. Қош, мына құрметті құда құдашалар, мына бәріңіз де күліп атқан таңдайсыздар. Бүгін мына құдаша, құда бұл төрімізде самғайсыздар. Енді құдаларыңыз үйінде той, мереке болса ешқашан аяқтатып қалмайсыздар. Бүгінгі мына әдемі ақ тілектеріңізді осы құдаларыңызға арнайсыздар. Олай болса қош көрдік, қош келдіңіздер. Төрде отқан құдашаларым қандайсыздар деп қояшы. Ана орындан құтты олай болса тілекті кім бастады? Құда бірінші жолда айтты, екінші жолда айтыңыз камераға. Я на тос қиылған болса, ендігі жол кірмес айо. Кете беріңіз. Я бағамыз. Басым қосып отыр. Мына жастар ғой. Жастарымыз бақытты болсын. Ең зор семьялардың бірі болсын. Ең жақсы құдалығымыз болсын. Ya yakışıklı olsun, hadi yakışıklı olsun. Ben de
Енді мына жерде Құда айтып отыр, тілекті Құдаға айтып жатыр, тілек қабыл болсын. Мына 40-тан бір қыдыр дейді. Мына еліміз тыныш, ағыл-тегіл заман болсын. Тыңдаған болсын, тілек пен жиран болсын. Мына әлемдегі төрімізде қыдыр қайбы отырамыз. Құда, Құдағайдан аман болсын. Сол шығарамыздар. Құдағайдың тілегі, Құдағайдың тілегі. Құрметті құдалар, мына жерде ендігі сіздерге тартылатын сыбаға, мына жерде біздің әжен ағамыздың, құдаларымыздың ағасы жа Тұрдыбек ағамыз, Тұрсынбек ағамыз, сосын бір әпшесі Нұрсұлу апамыздың сыбағасы, Қазақстаннан келген Нұрсұлу апамыздың жа Орынбек жездесінің сол шашлык сыбағасы бар екен, сіздерге тарту етеміз екен. Осы жерде суыма жатып тартайық. Мына құрда қалу керек қой. Мына жерде енді құрметті мына құда құдағайлар жағы. Айтып болдыңыздар ма? Айтып болдық. Сіз ше? Айтқан жоқ қой. Мына кісі айтып болды. Сіз айтыңыз. Сіз айтыңыз. Берік айтыңыз. Тілектің назар. Мына құрметті құдағайлар, мына жерде шаштық тартатқанда Тұрдыбек ағамыз деді қой. Мына құда деп Тұрдыбек ағамыз сіздерге үмітін артып жатыр. Бүгін құдаларын келіп деп шабыттанып шалқып жатыр. О, бір айдан бері бір бойдақты бағып сіздерге шаштық қып тартып жатыр. Ал енді мына жерде аламыз, Мешіт ағам сөйлеп тартып жіберді. Мен ырза болып қалдым. Жа, Шәкір ағам сөйледі де, Басин ағам деді. Мен Шәкір ағамды көріп бір өлең есіме түсіп тұр да. Мына Шәкір аға, бұдан кейін құда деп біздерге бағынасыз. Той болса құда болып төрімізден табыласыз. Қайда жүрсеңіз де осындай мейман досты құрметімізді сағынасыз. Ал енді құдалыққа келетініңіз бір түр Басин ағам алып нағыласыз. Бір алып атқан бір әйел, алдырып жүрген бір әйел базарға отырған. Бір стакан су қайтып кетті деп едім. Тұрсынбек ағам айтып еді өзі. Менікі ішпейді деді. Менікі ішпейді деді, зорламаңдар деді. Бір стаканнан кейін зорламаңдар деді. Ар жағынан өзі іше береді. Қошқа құрметті құдағайлар. Мына жерде құрметті құдағайлар, мына жерде тілек айтылып жатыр, алып жатыр. Ал енді Мешіт аға, мына жерде бұлдар алып жатыр. Көңіл, сіздердің көңілдеріңізге рахмет. Бұлда бір әшін дабыраны қыздыратын нәрсе бұл әшін. Қыздырайық бір есте қалсын дегендей бұл. Сіздердің көңілдеріңізге рахмет. Құдағайда көңілді қоймай бір емес екі мәрте алып жатыр. Мына жерде осындай ағаларымызға, аталарымызға да рахмет.
Осында баяғы өзі ауылдың адамдары, ана ауылдың ақсақалдары өз бізде де үлкендерден үлгі аламыз ғой, кейінгі тұяқпыз. Үнемі көз жүреміз. Мысалы, мына ауылдың шалдары дейді, кемпірлерінің айтқанын қылмайды деген. Байқабатсыз ба? Мына құдалардың нөңкесемен ішкен деген аты қабатыр екен. Мына құдағайлар сол тәсіне отырып, жаймен бақылап отыр екен. Мына алмағыл әже сол екісінің нөңкесемен ішкенден бері содан бері мешітке қатынап отыр екен. Ал енді былай қыламыз, мына ауылдың ақсақалдар аталарымыз кемпірлерінің еш айтқанын қылмайды екен. Білесіз ғой, бір жекіп тастайды, ұрсып тастайды, содан айтқанын қылмайды. Бір күні дейді, бір ауылдың ақсақалы кемпірімен пойызға мінді дейді. Екеуі пойызға мінсе, бір көбелеге отырыпты, сөйтсе бая көбелегінің ішінде бір қаланың шал мен кемпірі бар екен. Сан екеуі мына басында отыр, ана екеуі ар жағында отыр. Көксей ғой. Көксей. Баяғы ауылдың шалы кемпірі сөйлесе тоң-тоң қойып қайтарып тастай береді дейді. Баяғы қаланың шал мен кемпірі екеуі әңгіме айтып, сыбыр-сыбыр келатыр дейді. Бір кезде қаланың кемпірі айтыпты, шал деп мен банан жегім келатыр депті. Сөйтсе шалы пойыз тоқтағаннан жүгіріп станцияға түсіп барып банан әкеліп беріпті. Ана ауылдың кемпірі қарап отыр дейді. Бір кезде шал деп мен пепси іштім келатыр депті. Сөйтсе шалы жүгіріп барып пепси әкеліп беріпті дейді. Сосын бай қарап отыр дейді, ауылдың кемпірінің аташымы келіп беріп жүні келіп беріпті. Бай шалына ұрсыпты. Көріп атсың ба депті. Сол туған баланы мен де туғам депті. Сол қылған қызметті мен де қылғам. Неге сендер мен айтқанды қылмайсыңдар осы депті. Сөйтсе жаңа ауылдың шалы айтады дейді, қарап отыр. Ай кемпір чте анасы өзінің кемпірі емес сондықтан иә біреудің кемпіріне лақай алмай бірінші өзіміздің кемпірімізге алдырып алайықтанысыпаған кісілер әкеліп таныстырайын мына гүл жазира құдағайларымыздың әпшелері мына гүлназ апамыз одан кейін алерке апамыз құдағайларымыздың әпшелері бұл кісі яңбіше тұрады мына сіздерге Қазақстаннан келген құдағай деп таныстырдым. Мына кісімен құдағай болып, құдағай болуына себепкер болған міне. Жақынай әжеміздің мына ең кішкентай ұлы Қазақстаннан келді. Бұл жақынай әжеміздің келіні мына кісі Фариза аты. Алмагүл әжеміздің ең кішкентай қызы. Сіздерге таңғалып отырған шығарсыздар, бүгін сізді таныстырдық, апа сіңілдерін таныстырып отырдық. Гүзел шеме ұқсаған мынау да арық, мынау да арық, мынау неге дәу деп. Мен де таңғалып тұрмын, мен ойлап тұрмын, Гүлназ апамыз да бүгін қуанышына, сіңлісінің қуанышына сенген шығар. Ақ ниетпен босағамыздан енген шығар. Мына Құдай қосқан құдаларын куә боп көзіменен көрген шығар. Бұл кісінің дәу болған себебі негізі көбісін емген шығар. Апа, сіңлілер осылай. Ай, енді тоқта, енді жабы жүріп тоқтатар, мына құрметті құдағайлар. Мына жерде енді бағана сіздерге қызмет қылады деп өзім мені де шақырған бұл жерге мына жігітті шақырған бұл жігіттің аты Мақсат осы бұлда жырықта тұрады мына әбен адамды құдаға соғып бересің ба құдаға соғып бересің менің өнердегі бауырым екеуміз бірге жүреміз енді сәл кешке батыр ал енді мына айтады екен теңізге тамшы керек тұлпарға қамшы керек біздің осындай құда сүйімізге мақсаттай әнші керек деп әнге келсін олай болса сіздерге шашуымыз болсын мына бүгінгі тойларымыз тойға аласын деп бір той ұйытып алсаң қалды
жүк болсун ба? Жок, жок, жок. Ой, иши багадандар ай, келе жүк болсун деп. Жүк болсун ба? Ха, олай болса мен сенин айтайын дегеним, мына жерде құрметті құдалар, мына мақсатта баянын тартып әдемі дауысын созып отыр. Қатарынан өнерімен қозып отыр. Мына мақсаттың дауысын, баянның дауысын естіп, біздің Жәмила құдайдың арқасы қозып отыр. Құдағай бейнетін бір ән айтайын. Құдағай бейнетін. Құдағайды бейнетін. Оша бас беретеміз ағай. Әбен ағамайды, әбен ағамайды. Мен бейне амайды, мен сөйле аламын. Құрметті құдалар, мен мына жерге бір билесін әндетіп қой жаңағы. Бұл да бір құрмет, мына сайлау аға. Мына бұл да бір тойдыманды жиын болып тұр. Жырларымыз сіздерге деген сыйын болып тұр. Мына құдағайдың төрт стакан ішпегенсің ба, шығу үшін қиын болып тұр. Yeah.
ta ustazlarımıza çirilip aytıңдар. Çirilip aytıңдар. Hayır abi. Al. Ansa bu kimdir? Kaç? Muskan mı? Müslüman Kudakaylar da hayır gelmedi. Kudakaylar da... Siz... Жайбасы тукану төрт бүжүк гүлгө толуп ортасына ортасында Сейчас.
Немерем, вот мы.
Yes, sir.
Duman batı baykalar, dinleyin şehit ödeler.
Dastarkan aşık olsun. Buna jinalıp otkan sebebimiz bu 2 jaşqa 2 jaş baqıtlı olsun. Her daim osı jaqqa kesek toy dep kelik ta. Toyda otura bilə. O kunde görürsün. Yoran yine. Jingeye. Үсеннің сыбағасы бар деген құдаларыма жездіңді. Бұл да жақ күйеу балаңыз нағашысы. Мына енді сіздерге айтайын, Асан Үсен егіздіктер қой. Тоқта, бәрі орын талды. Мына құрметті құдағайлар. Мешіттер, Асан Үсеннің
менин ишенимдин сыбагасы. Сиздердин да бак беделдериңиз асып турсун. Мерийлериңиз эл алдында тасып турсун. Көргөндөрүңүз той думан болуп кайгы деген сиздерден качып турсун. Ал энди сиздердин бардыктарыңызга келиндериңиз эгизден табылса асан сиздин эгиз. Сенің сыбағасын әк білігі өте дайын ба? Дай, дай. Бұл да ақ тілеген, ақ көңілмен салып білген. О, құдалармен бас қосам деп, со яңғы зарапшанан аяғын қолын алып шауып білген. Қырандай қанатын қағып білген. Өзі со яңғыда бір бейдеге бағып бір бойдақты сенімізді алып білген. Сон енді сіздері шашты қып тазы бады. Қаш. Енді кәр тілекті кімге берейін? Құдағайлардан бір кісі, құдалардан Шәкіраға, Шәкіраға сіз айтыңыз. Осыдан кейін жайлы болсын, бірінші де. Мен жаңалықтарым сізді барлық құтты бола берсін. Дедейміз, осы мына бәріміздің басымызды қосып, шығып қалып келіп отырған жастарымыз ғой, жастарымыз әрдайым бақытты болсын. Ә, шүбірлі болсын. Екі жас құдалардан бақытты болсын. Тоқ атсын. Ама Шәкір ағам сілек айтты. Мына Шәкір аға бағана мен Мешітбайға мұртын айтып кетіп, Шәкір ағам айтты, ал неге мен іш білесіз бе, біздің мұртты қозғамай кетті. Шәкір аға, қара мұртты айбасын, күйіп бер, ішіп бер, қозғама, бір мұртты айт, бір екеуі айт пе, біреуі айт. Шәкір аға, Шәкір аға, қара мұртым айбатын, қара мұртым қайратын, ана енді мұртыма қаламатын қайратын деп айтты. Барлығымыз әдемі болып жүрміз, осындай жан жұбайларымыздың арқасында. Жан, құдағай, сіз айтыңыз. Жа, Қанға, құрмет құдағайлар, аттың қанға. Я, құрмет құдағайлар, мына жерде алтын апамыз тілек айтты. Серпатайға түсіріп, камера түсіріп. Мына алтын апа, мен өзі көрген білгенімді айтамын, маған қапа болмаңыз. Сізді көріп бір сөз кетіп тұр. Мына мен көмейімнен шыққан сөзді айтамын. Мына алтын апамның да бүгінгі күні қуанышпен атқан екен. Алтын апам, алтын апа, алтындай жан деп мақтан етем. Бүгін құдағай боп біздің төрімізден орынды тапқан екен. Ал алтын апа, сіздің төрт жылғаңызға қарап тұрсам тандырдан шыққанындай сап-сары екен. Ой, сіз арақ, арақ, арақ.
Bayağıda dedi kimsin? Өмірзақ Қожамұрат атам білесіңдер ме? Өмірзақ Қожамұрат мен Қарабастан қағын төлеген Айберген тоқта соғыстан. Екеуі дейді. Өлең жазады екен, бірақ Алматыға барып шығарады екен. Жазушылар баспаханасына барып шығарады екен. Сонда бірде Өмірзақ Қожамұрат баса, бірде төлеген бара алмай қалады. Төлеген баса Өмірзақ бара алмай, екеуі Алматыда өмір кездеспеген екен. Бір күні дейді, Өмірзақ атамыз Алматыға жазушылар баспаханасынан шығып келатса, алдынан төлеген Айберген шығыпты. Сөйтсе төлеген Айберген Өмірзақ атамыз көріп былай деген екен. Ақтаудан аттап келген мұраттасым, достығымыз алға тағы бұраттасын, арманымыз Алатаудай биік болып, Қаратаудай мәңгілікке тұрақтасын. Сонда Тамдыдағы Ақтауды, Алматыдағы Алатауды, Қарақалпақстанда Қаратауды қосқан екен. Сөйтсе Өмірзақ атамыз жауап қайтарып жатыр дейді Өмірзақ атамыз. Өзіме сыңар болған егіз досым, шараптар ағыл тегіл теңіз болсын, екеуміз осы арада мас болып көзіміз төртеуміз сегіз болсын деген. Қосақ серттерді, мына сіздерге де ақ тілекті айта алайық, жандарыңызға аса болып жайта алайық. Ал енді осы құдалардың көзін төртеуміз сегіз қылып қайтарайық дейміз. Біржан, ауылына келгенше аттың үстінде жылап кепті, қасында ат қосшылар, сонда сұраямаған ауылына келгенше аттан түсіп атса сұрап дейді. Біржан аға, неге жылап бердіңіз десе, Біржан ағамыз айтқан екен, қазақ, менің өнеріме осындай баға беретін, менің өнерімді осындай тыңдап, менің осындай өнерімді бағалайтын абайдай азамат қайтадан алдымнан жолыға ма екен деп жылап жүр. Сол сияқты бүгінгі күні абайы сіздер болсын, бір жарым мына балдар болсын. Серікбай аға, мына айтып отырсыз ғой, Шөлбай ағам ойлап жылап отыр. Сіз қуансаңыз біз де қуанамыз. Өмірде бақытты болыңыз, соны біз сұранамыз. Бүгін мына қуаныштан жылап отырсаңыз да өмірде ешқашан мұңайып жылап. Мына сіздердің көңілдеріңізді көтеретін аягөзім әні ма? Аягөзім әні қабылдаңыз. Жаным маған дарасың, көріп сезім қаласың, сен еледің өзіңе көздерімнің қарасың. Болмас екен қадірлім, сенің үніңе таласың, емдейтін сен дертсіз жүрегімнің жарасың. Аягөз қайда барасың? Аягөзім қадірлім, ақжүзіңді сағындым, бұл жалғанда мен сенің айырмаймын барыңнан. Әніміз жалғасады.
Мына жерде бир азылардын жырлары да Кудайга шүгүр, кудаларга ынабады. Ал энди биздин көрүп жаткан Шөлбөй атам, жа Шөлбөй атам эсинесе Абай Кунанбай жакшы ынабады. Ынабады. Бизин өзү Шөлбөй атамбыз тактала. Яны я Шөлбөй мен жорамын сосун. Мен билем оны айтынын. Бизин өзү Шөлбөй атамбыз. Kanday ağayın tuttu da berni alan yedi. Kimnin üyünde toy bosa da özü törde orun tabar yedi. Kimnin toyuna basa da o menden bir mal şaşu deyip aklıya çıkar yedi. Mezmetinde özü şöyle bayatam kanın atımda yumartacak dolar yedi. Şöyle bugün buna Geldi. Tamına Serpata. Serpata. Dürüs gözünüzü jasabatsız. Mına şey bizim Şölbay atamızda bugünkü tab osı kündə bilib atqan çıxar. O kişi də o mənim jeninimin qudası iyi vardı qoğanışdan kulib atqan çıxar. O kişi joğarda turub hər bir aytılğan sözə qulağın turub atqan çıxar. Mına Tınışbekdə qara sözü qatatıb qoşimetni urub atqan çıxar. Менің әкемді жанына отырғызып қой, оқысын жүз грамнан ұрып. Жүрегім алып ішіп дүрсіл дейді, көңілім ақындығымды білсін дейді. Ал енді біздің Шөлбай атамыздың шаңырағында Мешітбай ағам сөйлемей, кім сөйлейді? Мешітбай аға, сіз бүгін екі жақсыз, айтыңыз кен. Ағамыз, біздің бауырымыз, ағамыз Шөлбай ағам шаңырағында отыр емес, міне жайылған басан әрғайын тоғай жайсын. Оны жайып атқан міне асан сөндірке, былай осылардың дастарқан тоғай жайсын. Ағам болғанда бұнан да кетті жайылып тастырған бұнан да бетер тойғылар мен қай ағамыздың енді өмірі қысқа болды міне балдарым оны жалғастырып дастырқан жайып ағамның артық жайылған дастырғаны көңілді болып міне құдалар құдағайлар көңілді отырып ішпегенде ішіп ішкенде ішіп өлең айтып би билеп міне үсен мен нұрканың дастарқанда бірге отыр әрдайым бос дастарқан тойға келсін мынау жаның үйіндегі мына алып отырған келіні біздің қызымыз дегенде осы балдар бақытты болып бақытты шөбелер тап осындай дастарқандай кең шаңырақтары биік баулары биік болып әрдайым жайған дастарқандары тойға жайсын асан үсен нұрка дегенде міне оның жұбайы жеңгеміз отыр сол басқарып отырған оның ішінде жатқан інісі шөлбайдің отырып бастаған бір жерінде бір жағынан құдасы сайлау кеп жатыр сайлау дейін деді
Konaqta gelittin iyi mi? Konaqla gelince ben de karı oğlan. Toy müdürüm. Toy müdürüm. Құрметті құдалар, мешіт пайғамбар сөйлеріне жүректен шыққан сөз жүрекке барады дейді. Мына бұлда бір тойдыманды таңдар шығар, жанымызда жанашырлы жандар шығар. Алтарда осындай отырыс жер бетінде әрбір жанға арман шығар. Мына өзі білесіздер өкірдің жолы ауыр дейді. Бұл жолға да Аллах Тағала назарын салған шығар. Мешіт бай ағамыздың сөзін естіп шөлбе атада бір аунап қалған шығар. Arkadaşlar tağ orundan kutlu olsun. Tans bitkinçasında bu şangara gündü Erdibek kudalarınızın nagasçı Börtay yatan Börbek ağamızın atamızın şangarağı. Hoş gelip sizler deyimiz. Tans valla sesle sersin mevcim var mı? Ya tanıştın. Ben sıraya tansırdım bilemdi. Ya senin tansıran bilek bilemdi. Ben özü Maylı Vata deyken yel bulam. Көзіне көріп тұрсыздар, шабыт келсе кімсің, Мұқағали Мақатаевқа тең боламын. Мен осы көрпе Қытай, мына осы көрпелерге жем боламын. Мына мен де бүгін қуанышыма сеніп тұрмын, ағынетпен босағаларыңыздан еніп тұрмын. Мына Әбдібек ағамыздың Құдай қосқан құдаларын куә боп көзіммен көріп тұрмын. Бүгін сіздерді жатырқамай, ақ тілегімді ақ көңілмен төгіп тұрмын. Ал енді нағашымның үй қойды бір көтеріп тастай деп ағасын келіп тұрмын. Өзі жа аягөз деген әнді жаз өнерпаздар жырлап кетті. Өзі аягөздің шын аты Сәрсенгүл болған екен. Осы жеңшелер аягөз деп кеткен екен. Сәрсенгүл болған ғой. Сәрсенгүл әжемді құрметіме жаңаға. Әжем мен айтпадым сіз хабарыңыз жоқ. Мен қойда жүремін. Көп мына интернетте ақтарамын. Мына аягөз деген әнді кеше зерттеп көрсем, бұл аягөздің шын аты Сәрсенгүл болған. Жеңгелер аягөз деп кетті. Сосын жа ән сіздің құрметіңізге деп алдым. Шаршамаңыз, Сәрсенгүл әже. Сіз де осы ұл қыздың қызығын көріп жүре беріңіз. Немерені ертіп, шөберені шертіп, атаммен қызықтың бәрін бірге көріңіз. Өзі ауылда құдасы болса, құдасы кім шақырады деп сұрамайды. Біз осы жерге келе береміз, осы біреу шақырып қалады шығар деп. Кімнің құдасы болса да, осы жер құдасы шақырады, құдасы шақырады. Қамына әже, мына кімсің Қадыр Мырзалиев ақын айтқан екен, босаған аяқ киімнен босамасын деп. Тап солай сізге де айтамын. Осы босағаныңыз аяқ киімнен босамасын. Үйіңізде шаңырағыңызға дүбірлеген той бола берсін. Сол біздер соған қызметі куәсі болып жүре берейік. Ал енді мына жерде сіздің құдаларыңыздан біраз тілек естейік. иә. Мына құрметті құдалар, мына құрметті құдағайшалар, мына құда деп бүгін сіздерге бағынамыз. Мына асаба болып жандарыңыздан табыламыз. Осындай мейман досты құрметтеріңізді әрдайым сағынамыз. Ал енді шөппеге берем мына құдаға. Балқашбек айтсын сізге. Балқашбек да камераға. Мына дүниеміз ашық болсын. Мына дастарханымыз ашық болсын. Мына кебутқа себеп екі жас па, екі жас бақытты болсын. Құдашылығымыз мың жылдық болсын. Айтқан кезде. Мына осы үйде әрдайым той деп келейін, тағалар деген деді. Бұны табаға. Бұны дейміз бір жағы құда дейміз енді. Кәні. Пока бұл жақсы құда дейді. Әжем бір кісі құдаша болсын. Құдаша болсын. Құдаша болсын. Құдаша болсын. Құдаша болсын. Қай құдаша болсын. Сіз айтыңған? Құдаша болсын. Құдаша құда құдағайлар. Құдаша жарылған дастарханларыңыз әрдайым жақсы ниетпен қойға жайыла берсін. Ойға келіп жатқан себебіңіз мына екі жас қой, осы екі жас бақытты болсын. Өмірлі сүбірлі болсын. Келсек әрдайым той деп келейік. Құрметті құдалар, құдашыларына моншақ бар, періште әумин десін сөзіңізге, мейірім толып тұр ғой көзіңізде. Мен де бір ақын құда боламыз, ол ақ тілегімді айтайын өзіңізге. Енді көргеніңіз сіздің де той думан болып тап осылай отыра беріңіз төрімізде дейміз. Мына құдаша әрдайым төрден орын табады шығар. Ақ қудай қанатын қағат шығар, ақ тілегін осындай құдалары үшін салат шығар. Ал енді бір үлкен құдасының үйінде отқасын бір қиналмай бір стакан алады шығар.
Жиеннен ел болады дей, тойынды бастаса. Бүгін біздер де жиенмен қуанатқан нағашылар, жүреміз сүйлеп қалса. Қош, мына шұтпай қалдыңыз ба? Бір семінетін сөздер кетіп жатыр бірақ. Мына азыр қарамаша болса, пожалуйста. Мен өзі осы жерге асабаға қонғанмын ғой, мына толған айдай толғанмын ғой. Жер бетін тамадалап талай рет шолғанмын ғой. Мен мына нағашыларымнан мінетінді мініп болғанмын ғой. Қосында лапылдап атқан. Tam buna kürmetli kudaşlar, bağına böyle enşiler, ensabatır, ağıldın, altı ağızın, cırlatı batır. Bari sizler için, sizlerin kömürünüz için. O sütünde bize de dayındardık. O sütünde bize de zakarzamayı koymayı olsun, evine kadar kudası iyidir. Ha, Tırgıbeyla, sonun bugün bir gün deyip olsun, ağıldın, altı ağızın, cırlatı deyip. Sonrasın sırap deyip, konak kadar, konak kadar olsun, konak kadar olsun. Kudaşlardan bravo, ne isteyip deyip. İşte de anne tadı yok. Bak kozlarımızda karnımızda. Var var var. Şeyseyiz hiç miydi? Şeyseyiz sonunda bir kudaşlar oturdun diyor. Çiftti bana şimdi. Sonunda bir kudaş ayıttı. Dağlar ayıttı dedi oğlum kızlar. Sonunda bir kudaş ayıttı şimdi. Kudaş ayıttı. Men anne aytalan dedi. Bırak mına jerde men tartatın asbab yok ekan dedi. Sonra kudaş ayı ne tartas dedi. Ağılda otkan. Sonra men piyanina tartıp aytam dedi. Karasa bayan tırdı. Don bırak gitar tırdı. Ben piyanina yok degen kudaş ayıttı. Men piyanina tartıp aytam dedi. Кесе үйдің егесі айтты, жүгір депті, кеше ауылға Иван деген орыс көшке барды, сол пианино түсіп жатыр, көріп қойдың депті. Соны ақ беріңдер деп, сөйтсе Тұрдыбайға мына мен құсамын төрт бала жүгіріп барып, Иван деген орыстың үйінен өзі көшіп жайғасамай жатыр деп, пианиносын көтеріп келіп залға жайғастырып беріпті. Ал құдаша сұраған аспабыңыз келді, әнді айта беріңіз депті. Так, сіз сияқты құдаша дейді сөзден ұсталып қалған дейді, баяғы орнынан тұрыпты да пианиноны былай айналды, былай айналды, сосын бетпе саусақтарын тамырыңыз. Не ғой, негізі мен тартамайдым, просто мен сүйеніп тұрып айтамын дейді. Сүйеніп айтсам да мейлі. Жеңгесі бар екен мына жерде бір. Гармонды сүйеніп болса да болатын болады енді. Мен өзім ән айтамын. Балдарды шақырамын, мына құрметті құдашылар, мен ән айтамын. Баяғыда бір мен жоқ, мен сияқты бір ән жоқ бір кісі осындай бір құдасыйда отырып алыпты дейді. Сөйтті да арылдап дарылдап жібере беріпті. Содан қараса бәрі шығып кете берді, шығып кете берді. Ода иә ән де жоқ, иә мән де жоқ. Айқайлап жіберді көрдім. Бір көзін ашса бір кемпір қасында отырған. Мына не де болса да кемпірге әнім ұнап жатыр деп. Әже не қылайын, келмеден айтайын ба десе. Құтты болғыр әнің не қылайын, астында көрпеше менде қайтайын деп. Сол сияқты, сол сияқты.
Toylarınız toy kalasay versin. Arkadaşlar üyelerinizde toy bolsun. Şartlı, kuanış bolsun. Yek müne Asılcan ve Alimcan'ın bas kosan bakıp toya. Arkadaşlar. Bakıp da bolıp. Көрдүңүз ба тоңоңузда? Көрдүңүз ба мына бир өз бирекс тагаш берген айта албайсыңдар. Айтам деген сөз тайгамайды. Мына екс тагаш кеди тамырды таашы ахтарып айтсын. Мына тиле кабыл болсун Нурбай. Саган да асаба болуп жол аламыз. Мына касыңызга тамада болуп кона аламыз. Сиздин үйдө да той болса, осылай ак ниетпен ораламыз.
Мына сизге мен шынымды айтсам, өзіңізге әдемі жарап тұр, басыңызда тас басқан орамал. Сен винер айтсын енді. На асылда мен әңгімжан ғой, енді біздерді таныстырып, білдіріп жатқан екі жас бақытты болсын, дендері сау болсын, өздеріне өсіп өніп көбейе берсін, дастархандарыңыз кеңінен жайылсын, үйлеріңізде той болсын, жақсы күндеріңіз көп болсын, дендеріңіз сау болсын. Ең жаман күндеріңіз осындай болсын, жастар бақытты болсын. Қа, мына Венерада бүгінгі той думанға басыға деген, құдаша боп біздерге қосыла деген, мына өзі қуаныш пен, мына біздермен таңдарын атыра деген, бүгін мына екі жастың тойында қалайша қуанышын жасыра деген, ал енді Венера ішпесе де бір байқаған қара сөзді қадыра деген. Ha, Венера, şimdi әп-әдемі söylediniz, қара сөзді қара жерге түйредіңіз. Ал енді мен сізге шынымды айтсам, әдемі жарап тұр үстіңізде көйлегіңізді. Мына айтып отырсаң да көйлек орамадан шыға алмай қалды деп. Мен өз анам тігінші, сол үшін көйлек орамады бүгін байлап қояйын ба? Мына сіздерде нәсіп қыла өзіне сіздерде келін көп болсын. Мына енелеріңіз бар ма? Құдайға шүкір, қызметі қалып жатсыздар ма? Ерте тұрып жатсыздар ма? Шай уақыты беріп жатыр ма? Мына Венераға қарап тұрсаң, мына үйдің базары тұр, тынбай жүгіріп жүр, қызмет қылатын болса, мына Нұрбек көп ұйықтайды, тоқ. Онда тұра бас, онда әдіп тұрмын. Қамына. Әумин, иншалла, осы енелеріңіз өз аналарыңыздай болып жүре берсін. Өзі әрбір ана, білесіздер ме, әрбір ана келін асам деп арман қылады. Келін асам деп арман қылады. Баяғыда бір ана келін асам деп армандап жүріп, бір келін апты дейді. Сөйтіп келін алып, енді қолым ұзарды ма деп қуанып жүрсе, бұл келіні түк та істемейді деген нағашы бейті аға. Бұл келіні жатады да қояды деген, жатады да қояды, дым жұмыс істемейді деген. Бір күні үйіне дәу жайына кіріп келсе, келіні мынандай нәрвештің түбінде жатыр дейді. Ене байғұс үндемапты. Қараса әндай жерде бір мысық жатыр екен, келін түсінеді шығар деп барып мысығын теуіпті дейді. Жатасың да қоясың, жатасың да мысығын теуіпті. Сөйтсе жаңағы келіні түсініпті, бейшара үндемей шығып кетті. Далаға барып қоразды қуып жүрді, е өзің жатпайсың, е басқаны жатқанмайсың. Сонда келіндерден Құдай сақтасын. Сол сендер де келін түсіре берсің.